12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз көрермен, эфирде құтқарушы. Болған оқиғаларды тізбектейміз. Тактикалык жаттыгуу. Бул жаттыгуу өткөрүлүп жаткан санга да, куткаруучуларга да өрт боло калган жагдайда жасалатын эс-аракеттин жеделдигин арттырады. Мине осындай жаттыгуунун бейнетаспасына көңүл аударайык. Маңгыстау облусунун Өмүрзак кентинде орналашкан Кастрансойл мекемесинин Маңгыстау мунай кубара башкармасынын паркинде мунай өнүмдөрүн сактайтын резервуарлык парктерде өрт сөндүрүү тактыбы боюнча өрт тактикалык окуу жаттыгуу өткөрүлдү. Окуу жаттыгуу барысында кызматкерлердин жедел іс-қимылдарын практикалық дағдылары жетілдірілді. Өрт сөндіру кезінде хабарлау және байланыс жүйесінің дайындығын тексеру, өрт сөндіру басшыларының іс-қимылының сыртқы белгілері бойынша бағалауда және жұмыстың шешуші бағытын таңдау үшін үйлестіру жүргізу пысықталды. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін тойлау кезінде өрт қауіпсіздігін алдын алу үшін құтқарушылар үздіксіз жұмыс жасады. Бейне материалдарға көңіл аударамыз. 22 наурызда Ақтау қаласының 15-ші шағын ауданында теңіз жағалауында киіз үйлер тігіліп, ұлттық тағамдар жасалып, ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі тойланды. Тойлау кезінде өрт қауіпсіздігін алдын алу және газ баллондары пайдаланудағы қауіпсіздік ережесін түсіндіру мақсатында Ақтау қаласының төтенше жағдайлар басқарма қызметкерлері профилактикалық іс-шаралар өткізді. Олар әр тігілген ағаш үйелеріне нұсқаулық жаднамалар таратып, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Сүңгуірлердің даярлығы жіті тексеруде. Ағымдағы жылдың 13 ақпаны мен 17 наурыз аралығында жедел құтқару жасағының Ақтау қаласы құтқару бөлімінде сүңгуірлік алғашқы даярлық курсы өтті. Курста 9 қызметкер дәріс алды. Оқу соңында біліктіліктерін арттыру мақсатында сынақ қабылданды. Ұлыстың ұлы күні наурыз. Мереке қарсаңында спорттық іс-шаралар да өткізілді. Ұлыстың ұлы күніне арналған департаменттің өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі мемлекеттік мекемесінің бөлімшелерінің арасында қазақша күрестен жарыс өткізілді. Қазақша күрес қазақтардың ең көне спорт түрлерінің бірі. Даму тарихы қазақ халқының тамыры тереңнен таратылатын тарихымен тұстасып жатыр. Ал біздің мақсатымыз осындай тарихи маңызы бар спорт түрлерін дәріптеу. Маңғыстау облысының төтенше жағдайлар департаменті департамент қызметкерлері тарапынан азаматтардың жеке және заңды тұлғалардың конституциялық құқығы мен еркіндігін бұзу, заңға қайшы әрекеттер, ақша бопсалау, қызметтік өкілеттігін асыра пайдалану деректері кездескен жағдайда және осындай фактілердің куәгері болсаңыз, төменде көрсетілген сенім телефондарына қоңырау шалып, хабарлауды сұрайды. Сенім телефондары 701-705-43-0056 тәулік бойы. Бүгінгі айтарым осы, келесі аптаға дейін аман, сау болыңыздар.